Ролик создан при поддержке Tivicom. Десятичих, дамы и господа, он чемпион мира по муай-тай, чемпион мира и чемпион Азии по кикбоксингу, представляющий Федерацию К1 Узбекистан из Самарканда, вот он, Бабуржон Такаев! А вот и его соперник по финалу в красном углу ринга. Ему 21 год, рост 178 сантиметров, вес 71 килограмм ровно. В его активе 5 побед, ни одного поражения. Серебряный призер Кубка мира, бронзовый призер чемпионата мира, представляющий команду СМЭД ФС из Алматы, Казахстан, не знающий поражений, Жанибек Канатбаев! Қадырмен көрмендер, міне, K1 бойынша алғашқы шешуші бәсеке, бұл финал Өзбекстанның Самарқандынан Жамшид Тағаев, бұған дейін екі кездесуінде жеңіске жеткен болатын. Оның қарсыласы СМЭД ФС командасының өкілі алматылық Жәнібек Қанатбаев. Өзбекстан және Қазақстанның бетке ұстар кәсіпқой кикбоксерлар арасындағы бәсеке. Біз қазақ спортшысы бізге намысты қолдан бермейді деп ойлаймыз. Жәнібектің атақ даңқы жеткілікті, жауынгер белбеуінің чемпиондық белбеуінің иегері, әлем кубогының күміс жүлдегері. Қазір тамаша соққылар бірінен кейін бірі, бірақ өзбек боксшысы бір терминатор сияқты жоқ. Бұл жолы бұған дейінгі кездесулерде оның жасаған әдістері бұл жолы өтпейді деп ойлаймыз. Қандай тамаша қазір күтіп алды, және өзбек кикбоксер аздап болса да есеңгіреп қалған секілді. Қазір дененің сыртынан тепті, және өте жақсы бастама. Екі кикбоксерлар өте жақсы бастап отыр, бірақ өзбек кикбоксшысын бір осындай бір шығыс жекпе-жегіне арналған киноларға түсіретін болса, нағыз сондай бір жақсы персонаж болатын секілді. Түрі әлбеті де бәрігі келіп тұр. Әрине, басты қағарман емес, бір басты сондай бір жағымсыз рөлге түсірсе жақсы сондай бір келіп тұрған жайы бар. Өте қызықты. Міне, қазір тағы да оң қолмен жақсы соққы жасады өзбектің шабуылы, бірақ өзбек кикбоксшысы бұл жерде көп нәрсеге үлгерген жоқ. 21 жасар Жәнібек Қанатбаев, өте жас кикбоксшы, және қараңыздар өзбек кикбоксерінің бетіндегі гематомасы. Тағы бір жақсы дәрігерлер ем-дом жасады өзбек Бабиржан Тагаевқа. Және қандай ұрыс, қандай айқас! Бұл намыстың айқасы. Әрине, бұл жерде алматылық кикбоксшы намысты қолдан бермейтіндігі анық. Бұған дейін 2-1 қазақстандықты ұтқан болатын Бабиржан Тагаев, бірінші Асқар Ахметті, одан кейін Нұртаза Жұмахановты. Үшінші қазақ Жәнібек Қанатбаев, әрине оған дес берейін деп тұрған жоқ. Тамаша соққылар бірінен кейін бірі. Қазір өзбек кикбоксерлары аздап ес жия алмай қалды. Міне, қараңыздар, тағы да топырлаған соққылардың астында қалуда. Қандай керемет бәсеке өткізуде екі кикбоксшы. Бірінші ретте әрине Жәнібек Қанатбаевтың шеберлігін айта кетуіміз керек. Тамаша өнер көрсетеді. Әдемі соққылар. Қазір өзбекстандық спортшы шабуылдап көрген, бірақ бұл шабуылы ешқандай жемісін берген жоқ. Аса тартысты бәсекені тамашалаудамыз. Және бұл жерде айта кетуіміз керек, Бабиржан Тагаев
Молодец. Бой дает такой мощный. Казалось бы, уверенно очень. Тагаев вышел. И, может быть, даже где-то недооценил, я думаю, он навыки Канатбаева. Сечка у него там такая приличная, но не обращает на нее внимания. Боец из Узбекистана. И посмотрим мы сейчас за второй трехминуткой, что сейчас предпримет Тагаев и как будет Канатбаев действовать сейчас. Но, конечно, в первом раунде казахстанский спортсмен показал себя во всей красе, очень мощно бил и сейчас продолжает атаковать. Вот этот угол постоянно скользит, там очень много воды льют. И вот сейчас смотрите, какой размен. Канатбаев при первой возможности лупит, что есть силы. Метит, конечно, в сечку, дабы рассечение усугубить, но пока Тагаев не позволяет это сделать. И идет вперед, и вот попадает как мощно, сначала с локтя, а потом, точнее, с колена, а потом еще левым прямым добавил. Включился, конечно, сейчас Тагаев. Ну, а Канатбаев, я не знаю, откуда он берет силы, просто такие серии проводит. И вот снова бэкфистом попытался пробить. Если на третий раунд хватит нашего бойца, это, конечно, будет для него очень мощное выступление. Слева попадает. Канатбаев отвечает, но по защите. Такие силовые уже клинчи. Не злобные, но очень агрессивные. И вот снова левой бьет. Канатбаев отвечает. И что там? И снова левой прямой бьет Тагаев. Но Канатбаев несколько небольшую серию провел. И вот здесь чуть было не споткнулся Бабиржон. Точнее, не подскользнулся, не упал. У нас минута остается. Крутой, конечно, финал мы наблюдаем с вами. Сейчас коленом пытался встретить узбекский боец. Там очень эмоционально в его углу секунданты там что-то комментируют, подсказывают. И вот опять коленом идет вперед Бабиржон Тагаев. 20 секунд у нас до окончания боя. Встретил сейчас хорошо Канатбаев. Ну и третий раунд, конечно, будет на морально. Өзбек спортшысы бұл өзбектердің кикбоксындағы өз салмағының номері біріншісі. Жалпы барша кикбоксының мақтанышы болмаса да, білмеймін, ол жағы бізге мәлім емес, бірақ Бабиржон Тагаевтың атақ даңқы артып жатыр. Әлем чемпионы муайтайдан, сонда кикбоксингтан спорт шебері деген атақ бар. Азияның кикбоксингтан чемпионы. Отым ұтпаған жүлдесі жоқ. Бірақ дәл қазір көріп отырсыздар, Жәнібек Қанатбаев оны қазір тоқтатуға тырысуда. Алғашқы екі раунд қазақстандықтың белсенділігімен өтті. Бірінші раундты таза Жәнібек алғандығы анық. Екінші раундта өзбек кикбоксерда біраз тірілген болатын. Міне үшінші раундта тағы да қазақстандық кикбоксшының тамаша қимылдарын көрудеміз. Айналып бэквистерінде жасап жатыр, секіріп те тебуде, барлық тәсілдерді қолдануға тырысып жатқан Жәнібек Қанатбаевты көрудесіздер. Әзірге жақсы, міне екі кикбоксшы да
әсіресе өзбек кикбоксшысы аздап болса да рухы қайтып қалған секілді. Мына бір жерде әрине ол жақсы, жақсы қарсы алуда. Жәнібек бұдан сабақ алды. Міне тамаша, қазір рингтің артына түсіріп жібере жаздады. Өзбек кикбоксерінің жанкүйерлеріне аздап сабыр сақтау керек секілді. Міне тағы да тамаша, тағы да әдемі қабылдады. Жәнібек әдемі күтіп алуда қазір. Ал өзбек өзінің жеңіліп жатқанын біледі әрине спортшысы. Сондықтан соңғы бір үміттерге қармануға тырысуда. Міне қараңыздар, тағы да сериал соққылар. Бэкфист өтпей қалды, бірақ бэкфист. Жәнібек тамаша қазір денеден жасаған соққысы. Өзбек барына есе қайтаруға тырысуда, бірақ шабуылдың барлығын бастап жатқан Жәнібек. Және оның соққылары әлде қайда өтімді. Әрине мұнда бас жүлде қомақты, қомақты сомма тігілген. Бас жүлдеге және чемпиондық белбеу беріледі. Жоқ, қазір секіріп тебемін деп біздің спортшымыздың үстінен өтіп кетті, бірақ оның алдында Жәнібекке бір жалқы соққысын өткізген болатын. Шыдау керек Жәнібекке. Міне мынандай жігерлер қажет қазір. Қарсыласты қолмен де аяқпен де тықсыруға тырысуда. Және қарсы шабуылдарына жақсылап дайын болған жөнірек болады. Әзірге қазақстандық кикбоксшы үшін барлығы жақсы. Тағы да бір айқас. Иә, екі спортшы да әбден шаршады. Екеуі де әбден шаршады, екеуі де жақсы-жақсы кездесулер өткізген болатын. Жәнібек Айнабек тұтты. Иван Добрынин тұтты одан. Remember what we do, the hard, you never thought that hip-hop would take it this far. Now I'm in the limelight cause I run tight, time to get paid, blow up like the world. Remember what we do, the hard, you never thought that hip-hop would take it this far. Now I'm in the limelight cause I run tight, time to get paid, blow up like the world. I'm blowing up like you thought I would.